Абай облысы Мақанша ауданының прокуратурасы денсаулық сақтау мекемесін тексеру барысында дәрігерлердің науқастарға мерзім өтіп кеткен анестезия препараттарын қолданғанын анықтады. Бұл іске медициналық мекемеде жұмыс істейтін 12 қызметкердің қатысы бар. Прокурорлардың мәліметінше мұнда тағы бірқатар заң бұзушылық дерегі анықталған. Атап айтсақ, ауруханада дәрі-дәрмек дұрыс сақталмай, есірткі заттары бар, ампулалар уақытылы жойылмаған. Сондай-ақ науқастарға дұрыс ем тағайындалмай келген. Осы жағдайларға қатысты қазіргі медициналық мекеменің 12 қызметкері тәртіптік жазаға тартылды. Тағы 12 тұлғаға 1,5 миллион теңгеден астам әкімшілік айыппұл салынды.